Кафе ресторандарды байытып жүрген екінің бірі заказ беретін осы бір хрустящий баклажаны салатын дайындап көріңіздер. Өте дәмді, өзіме бір қатты ұнап қалған, қазіргі таңда хит болып жатқан салаттардың бірі. Ең алдымен баклажанды алып, бірінші қабығын ашсаңыздар да болады, немесе ашмай қоюға да болады. Осылай видеода көрсетілгендей қатты ұсақтамай ірілеп турап аламыз. Енді үстінен бір ас қасықтай тұзды сеуіп, салқын суды құйып, осы судың ішінде бір 15-20 минутқа қалдырамыз. Одан кейін суынан сорғытып аламыз. Бізге картофельный крахмал немесе жүгері крахмалы керек болады. Негізі ресторандарда осындай мука темпураға аунатып жасайды. Бұны таппасаңыздар, енді осындай крахмалға аунатып жасай бересіздер. Крахмалды сеуіп, жақсылап осыған аунатып аламыз. Алдын ала майымызды қыздырып дайындап қоямыз, және де қызып тұрған майға салып, баклажандарымызды қызартып қуырып аламыз. Баклажанды қуыратын кезде сковородкаға емес, осындай іші шұңғылдау ыдысқа қуырғандарыңыз жақсы. Мінекей